Шығыс Қазақстан облысының Бородулиха ауданында шаруа қожалықтардың бірі туған жер бағдарламасы бойынша жаңа ипподром салып, халық игілігіне берді. Мұнда ауыл балалары ұлттық спорт түрлерімен айналысып, денсаулықтарын нығайта алады. Күзгі жиын-терімнің қорытындысына арналған жиында түрлі ұлт пен ұлыс өкілдері ән шырқап би биледі. Мерекелік шаралар қызқу, тай, құнан жарыстары мен аламан бәйгеге ұласты. Толығырақ тілшіміз Болат Көкенайұлы әңгімелейді. Жаңа Шүлбі ауылында Ұлан Асыр той өтіп жатыр. Жұрт жаздай төккен тердің нәтижесін қорытындылап, мереке өткізуді бірнеше жылдан бері дәстүрге айналдырған. Оған мұрындық болып отырған осындағы іргелі шаруашылықтың жетекшісі Александр Подкорытов. Жеремген шаруа еңбектің қадырын жақсы түсінеді. Туған ауылына жаңа ипподром салып беріп, халықтың алғысына бөленді. Мы ради единства, мы здесь все едины, и нация, и... Біз ең алдымен халықтың бірлігін ту етуге ұмтыламыз. Қандай шара болса да қарапайымыз шаруадан бастап, шаруашылық жетекшілеріне дейін бір атаның баласында ұйымшылдық танытамыз. Өйткені елбасымыз айтқандай, Қазақстанның баға жетпес байлығы ол берекемен бірлік. Жаңа шүлбілік диқандар биыл орташа есеппен гектарынан 15-18 центнер астық жинаған. Бұл өткен жазда қуаңшылықты ескерсек, жаман көрсеткіш емес, ал нан болса әнде болады. Орыс ұлттары, неміс ұлттары қазақша сөйлеп, қазақша ән айтылып жатыр. Бұл деген біздің келешекке деген талпынысымыз. Осы жағдайларды президент біздің алдымызға саралап қойып берді. Тәубе деуіміз керек. Біз үйткені салтанатты сәнді қаламыз бар, кең байтақ шалқар даламыз бар, бейбіт сүйгіш халқымыз бар, бабалар рухы қонған еліміз. Аудан халқы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын аса жоғары ыждахатпен қабылдады. Кәсіпорындар мен мекемелер, шаруа қожалықтар туған жер бағдарламасына үлес қосу үшін жобалар ұсынып жатыр. Мұның бәрі халықты одан әрі тұтастыра түседі. Соңғы жылдары атқа мініп, тай жарыстыруға ауыл балаларының ынтасы жоғарылап келеді. Тіпті қазақтың қызығуы, асық ойнау, аударыспақ сияқты ұлттық ойындарына қызығушы өзге ұлт өкілдері көп екенін қуантады. Енді міне жаңа ипподромда көсіліп шауып, ат құлағында ойнауға да мүмкіндік туып отыр. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобылайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Бородулиха ауданынан.